Ерлікке тағзым. Сәуіт Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының сахнасында ұлы жеңістің 70 жылдығына тарту ретінде әйелге әжім салған соғыс музыкалық қойылымы ұсынылды. Нәзік жандылардың өшпес қайсарлығын сипаттайтын спектакль зұлмат заманды солтүстік қазақстандықтардың көз алдына келді. 1941-1945 жылдардағы Сұрапыл соғыс бүкіл адамзат үшін қайғы қасірет әкелді. Әйелге әжім салған соғыс атты қойылым негізінен нәзік жандылардың майдан даласына өз еріктерімен сұранып, ер азаматтармен қатары иықтіресіп жауға қарсы шапқандығы жайлы. Бұл тақырыпты алған себебіміз әйелге әжім салған соғыс. Шынында да біздің кезіндегі аналарымыз жас кезінде қыз балалар, әйел балалар соғыстың не екенін білмеген, түн ұйқысын жоқ қылған, күлкіден айырған осындай бір үлкен қасіретке ие болған әйелдерге арнағымыз келді. Қысқа уақыттың ішінде әзірленген қойылымда майдан даласында ел үшін аянбай күрескен солдаттардың қызығы мен қасіреті қатар сипатталады. Бұл спектакльде кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың рөлін Құртқа Аязова сомдауда. Ал менің анам болса тас сияқты қатып тұрды. Ол менің жыламауым үшін өзін ұстады. Ол 18 жасында ерлікпен қаза тапқан мерген қыздың қайсарлығын көрерменге жеткізу үшін жан жақты іздендім дейді. Әлия мен Мәншіктің сіңлілері болғанда біз мақтан тұтамыз. Енді кішкене қобалжу бар. Қалай болады, қалай көрермен қабылдайды деген жаңа туынды болғаннан кейін. Етікпен қан кешкен нәзік жандылар тығырыққа тіреліп, өз майдандастарын қоршаған жау отрядтары тауып алмас үшін жан түршігерлік әрекеттерге дейін барып, өз ұрпағын қиған. Бір қолмен бесікті, екінші қолмен әлемді тербеткен нәзік жандылардың ұлы жеңіске қосқан үлесі өте зор. Себебі олар өздерінің әдемі көйлектері мен туфлиларын әскери киім және керзі етіктерге алмастырды. Қойылымды көзіне жас алып тамашалаған жұрт зұлматты заманда майдангерлердің көрген қасіретін театр актерлері асқан шеберлікпен сомдады. Өзіміз мол әсер алдық дейді. Көзіме жас келді. Өйткені менің әкем, мен 4 жаста қалдым, анамның ең үлкен әкем. Әкем келмей сол соғыста Қарағағаз келді, сонымен қалды. Бұл спектакльден өте үлкен әсер алдым. Бұл соғыс жылдарын сол кездегі қалай өткендерін кәдімгідей жақсылап бейнелеп берген. Және сонымен қоса ерлердің ғана емес, соғыста әйелдердің де үлесі басым болғанын көрсете білді. Спектакль жақсы өтті ұнады. Гүл құшуға ғана жаралғандай сүйрік саусақтары ауыр автоматты көтеріп майдан өтіне барған әйел затын адамзат мәңгі құрметтеуі қажет. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.